Бүгінде банк екі бағыт бойынша қолжетімді тұрғын үй 2020 бағдарламасын іске асыруда. Біріншісі, жергілікті атқарушы органдардың республикалық бюджеттен қаражатынан тұрғын үй салып, оны тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесі арқылы халықтың барлық санатына өткізу. Екіншісі, жергілікті атқарушы органдардың жас отбасылар үшін салынған жалдамалы тұрғын үйлерді салып, оны қаржыландыруды тағы да банк арқылы өткізу. Бірінші слайдта тұрғын үй құрылыс жинақ банк мен жергілікті атқарушы органдардың бағдарлама төңірегіндегі жауапкершіліктері көрсетілген. Құрылысқа оның сапасына және белгіленген мерзімде өткізу жергілікті атқарушы органдар жауапты. Халықтың баспана сатып алудағы уақытылы қаржыландыру тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің жауапты екені белгілі. Екінші слайдта пәтер саны мен пұлға қатысуға қабылданған өтініштердің арақатынасы көрсетілген. Белгіленген мәліметтер жүгінетін болсақ, баспанаға деген ең көп сұраныс Астана мен Алматы қалаларында. Қазақстан бойынша орта есеппен бір пәтерге екеуден артық өтініш қабылданды. Банктің халық арасында жүргізіп отырған насихаттау жұмысын ескерер болсақ, сұраныс келесі жылдарда бұдан да жоғары болмақ. Тиісті тұрғын үй көлемі салынған жағдайда тұрғын үй құрылыс жинақ банкі бұдан да көп көлемде қаржы беруге дайын. Үшінші слайдта тұрғын үй құрылыс жинақ банкі мен жергілікті атқарушы органдар арасындағы келісімшарттарға сәйкес 2013 жылғы халықтың барлық санатына арналған тұрғын үй бағыты бойынша 484,5 мың шаршы метр тұрғын үй, яғни 7264 пәтер беру жоспарланған. 2014 жылғы 1 қаңтарға нәтижесі бойынша банкқа келіп түскен пайдалануға беру актілеріне сай жүзінде 308,9 мың шаршы метр тұрғын үй берілді. Бұл жоспардың 64%. Жас отбасыларға арналған тұрғын үй бағыты бойынша жоспардың 144,2 мың шаршы метр тұрғын үй іс жүзінде 111,2 шаршы метр берілді. Бұл жоспардағы көлемнің 77%. Төртінші слайдта көрініп тұрғандай 8 аймақта жергілікті атқарушы органдар мен банк арасындағы келісімдер жоспарлы уақытта орындалды. Жамбыл облысы бойынша 2013 жылы объектілер өткізу келісімдермен көзделмеген. Бесінші слайд. Жас отбасылар арналған тұрғын үй бағыты бойынша аймақтардың жартысынан көбінде объектілер уақытында өткізілді. Астана қаласы, оңтүстік Қазақстан және шығыс Қазақстан облыстарында 2013 жылы жас отбасыларға арналған объектілер өткізу келісімдермен көзделмеген. Құрметті Серік Нұрметұлы, сіздің тапсырмаңызбен банк бағдарламаны насихаттау бағытында күрделі жұмыстар жүргізді. Облыстардың Астана, Алматы қалаларының басшыларымен кездесіп, орын алған қиындықтарды олардың шешу жолдары талқыланды. Банк халыққа тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесінің артықшылықтарын, қолжетімді тұрғын үй 2020 бағдарламасының мүмкіндіктерін насихаттау жұмыстарын ауқымды әрі тұрақты түрде жүргізіп отыр. Бүгінде банк насихаттау жұмысына қосымша 324 штаттан тыс агенттерді тартып, жыл соңына дейін олардың санын 500 адамға дейін жеткізбекпіз. Қолжетімді тұрғын үй 2020 алтыншы слайдта қолжетімді тұрғын үй 2020 бағдарламасы аясында іске асырылған банктің насихаттау және жарнамалау қызметі көрсетілген. Банк сонымен қатар қаржылық талаптар мен әкімшілік кедергілерді қарапайымдылау жұмыстары жүргізілуде. Тұрғын үй сатып алушылар мен жалдаушылардың пұлдарын құру рәсімдері жеңілдетілді. Аталған бағыттағы жұмыстар әлі де жалғасады. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі қазір жергілікті атқарушы органдармен бірге 2014 жылғы салынатын объектілер бойынша келісімдерге қол қою жұмыстары жүргізілуде. Құрметті Серік Нұрметұлы, облыстың әкімшіліктеріне биыл іске асырылатын жобалар бойынша келісімдер дайындауды жеделдетіп, оларды 2014 жылы 1 тоқсанның соңына дейін қол қоюыңызды тапсыруыңызды сұраймын. Назарларыңызға рахмет.